Достар, енді бүгін сезімейміз, let's go. Енді сол бірдеңе айтуға тырысамын, let's go. Енді, достар, айтып кетсеңіздер болады, достар, мен вообще қырық қызық жағдайды айтып кетемін. Вообще, достар, сіздер де өмірде де болып отырмын, бір сіздерге айтсам, жынды деп ойлайтын да, короче айтқанда, короче, айтайын. Мен бірінші қазір вообще экранға қосамын. Ал, let's go. Дайын, дайын. Сонымен мен экранды сіздер де көріп отқан шығарсыздар, достар. Міне, осы жерде мына зарядка вообще қатысы жоқ. Мүмкін 2020 10 бір түсіне көрген десем, түсіне көрген, түсіне көрген десем, міне, мына жерде пайда болып тұр да ананың суреті. Күтті кезде менің суреті Life is Prolog дейді. Дейді. Өмірде жылдам көп па, не жылдам бүгін та суреті. Мен экранды қазір жерде шығарып беретін боламын, сол көрсеңіздер болады. Сол, білмеймін, достар, мен ше ұзақ ойнаймын бар ма? Экранды көріп тұрған шығарсыздар, достар. Мен еще память вообще шексіз, шексіз. Жоқ, мен память ғой. Память. Короче, үйдің телевизордан тұр екен, да? Сол енді төбеден әңгіме оқыдым, ауылда тұрамыз. Ауылдың да сонымен бізді үлкендер бай тұрады деп ойлайды, бірақ енді қателесесіздер. Енді қателесің, вообще кедергі болды ғой вообще. Бәлкім, бәрі ештеңе ақша емес ғой. Подписчик болмаса. Енді сол қазір просмотрға байланысты ол. Енді, достар, білмедім, қазір сіздерге тағы да осы экран қазір жүріп жатыр ғой, қазір мен қайдан жетіп кеттім. Так, қайдан пайда болған? Неше памятьті қара, шексіз. Кірсең, қазір видеодан шығарып жібереді, сондықтан кешірім сұраймын. Кішкене видео жоқ, маған прикол жоқ. Памяти, короче, 40 ақырсыз. Достар, енді сол өтірік емес. Енді айтып кетсек, достар, өтірік емес, шынымен барлығы шын көбінесе. Қалай өте вообще ойламау керек та, қалай фотосын қай түр біреуге жіберген кезде, біреу жіберсе егер, қалай бұл, қалай бұл сонда біреу жіберсе егер, мына жерде today деп қазір шығып тұрады, міне, так, көрсем, міне, мына жерде төбесінде шығып тұрады, міне, today деп шығып тұрады. Ал қазір осы жерде видеода шығады қазір. Да, ештеңе видео жоқ. Сол, достар, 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 ешқандай видео жоқ, ештеңе жоқ. Енді көп видео салмағым үшін кешіріңіздер, өйткені уақыт жоқ. Мен компьютерде біреуде салсам да, ешкім көрмейді да ғой. Так, достар, ештеңе жоқ вообще. Капкут тұр мына, капкут, капкут екеуден басқа. Сол тағы бір монтаждар жазу керек та, керек болып қалды. Сол, достар, енді келмеді болады деп енді келесіде Фигароның жүріп кете алмай кеткен ұттым, бірақ енді түнгі жолды көріп сіздерге файлдарын көшіріп жіберетін боламын. Соның бәрін қалай істеу керек екенін негізі менде туториал бар. Енді оны бұрынғы аккодын алып қойды, оны аккодын қазір контроль ететін боламын. Достар, енді сол рахмет, достар, енді сол рахмет кім керек деп айтпаңыздар. Енді let's go, достар, адам болмыз. Там адамсың ба, не? Мен сені сиыр деп ойласам. Так, достар, енді сол ам дейді, 3,26 ам дейді. Так, достар, енді осымен видео бітті, достар. Біздің тіркедір қойымыз, не айтарымды білмей жатырмын, че то бәрі бітті деп ойлаймын. Енді сол мына қара, айтып кетейін тағы да. Енді бірақ мына память қанша толтырдым вообще? 20 гигабайт толтырып тастадым да, вообще көп, вообще одан да көп. Мен вообще галереям 20 гигабайт, анау ойындарды вообще шыны өшірмеген. Ал қазір тазаладым, міне, ровно қойып тұр да. Мына қара, мына қара, достар, айфон сияқты, бірақ айфон сияқты, бірақ мен өзім оқып қойған, міне, WhatsApp, Telegram. WhatsApp, Telegram ровно қойып тұр. Ойындарда бұл енді какой видео эдитер деп жаздым. Менде бұны видео түсіремін осында. Так, енді YouTube, YouTube'ына қарап өз ровно қойылған. Настройка, міне, астына ортасы оқимын, безопасность. Security деген, қауіпсіздік деген. Міне, сосын Google, Google Chrome, сосын Facebook, ВК, X дейді. ВК, Twitter болуы мүмкін, өзгеріп кетіп что-то. Сосын сағат, міне, ровно қойылған. Міне, екі файл тұр. Енді мына музыкалар, енді YouTube студио, ол мен монтаждауға, короче, YouTube'да керек болады негізінде, өзгерту үшін. Сол, достар, let's go. Календарь дейді, clock. Мен сағатты білмеймін, ол кез бұның бәрін өз ровно қойған, білмеймін, осы ұқыптың пайдасынан осындай болды. Достар, енді бізге тіркелсеңіздер, рахмет. Сен онда оқыған болсаңыздар, вообще қайдан келгенін өзі түсінбей көрген нәрсем, мен түсінбей, именно басқа нәрсе көретін, айтып кетейін бе? Біреуден қашып, біреуден қашып кетесің, үнемі қашып кетесің, түнде көріп кетемін. Сонымен мен қазір ұйықтамаймын вообще, ойым басады да маған. Қорқуды білмеймін, қорқуды білмеймін, бірақ ойым басады кәдімгі, жаман қорқып кетемін қазір. Депрессия болып кетеді тағы. Депрессия бар, депрессия бар, бірақ қорқу жоқ та менде. Ойладым, қазір де ұйықтай беремін ғой, бәрі прикол ғой, все қолданып ұйықтай беремін қазір смело. Ол түс қой, өліп кетіп, түстің өзің өліп кетесің, түс қой вообще, түс, тезектің күлген тезегінің бірі. Сол, достар, WhatsAppта ештеңе жоқ қой, көрсем ешкім жүрмейді қазір, дәл дейді. Міне, міне, ана жерде Гәмірай бір нәрсе, Бейбарыс досым, ол короче менімен араласпайды енді, көрсетіп, міне, ана жерде ол екі жүз нөмірді ауыстыру дейді. Кішкене ешкім видео, фото жүрмеген, әйтеуір досым үндеген болып, мен кілең өзектерім мың созақ қоймаймын. Енді біз сау let's go. Аманбыздар дейміз. Пока на тебе, достар. Қайырлы түн, жақсы ұйықтаңыздар. Сосын бізге, маған тіркеліп, 11 подписчик бір жинасаңыздар болды. Рахмет ететін боламыз. TikTok орнына 11 подписчик бір жинасаңыздар болды. Ал YouTube'та да сондай, Телеграмда да сондай қажетсіңдер. Сіздерге қуанышым кәдімгі шексіз болады. Бәрі ұйықтап отқан кезде Samsung 25 S Ultra и сосын Xiaomi 15 Ultra, iPhone 16 Pro Max деп жазады. Алдыңыз ұйықтағанбыз, ұйықтап жатқан түсінде сондай кірсең де, сосын ішінде бір пайда болса, бля, кайф қой. Сен ондасын қазір оны оның бәрін сезінбей жатқансың да. Ультраны, короче, 15 Ультраны Xiaomi өзім оқым, өзім код. Ал 25 Ультраны досыма беремін, әйтеуір досыма беремін. Сосын үшіншісіне ініме беремін. Айфон, айфон дейсің, маған говно ұнамайды маған. Айфонды кім говно дейді, айфонды, бля, база жоқ. Мен айфонды қолданып отыр ғой, мә, сен үшін Самсунгты қолданып отыр ғой, вообще Самсунгты қолданып, айфон чоқ чоқ отыр. Негізі арасынан негізінде айфон арзанырақ. Айфонды үш жүз мың ғой, ананікі, короче, Xiaomi'дікі, сол Huawei бар, анау Oppo, Vivo бар, олар Huawei анау қымбат ғой, 2 миллион теңге сондай мынау. Ананікі 700 мың теңге, 600 мың теңге, короче, ультранікі 25 S Samsung'дікі. Ал айфондікі 300 мың теңге. Ол қымбаты, онікі 300 мың теңге, бірақ енді Samsung'дікімен бірдей болады почти ше. Айтқанда, достар, енді 11 мың точка бір достар, енді пока на тебе, let's go. Let's go. Солда!